Шолпан мен Юпитер. 2023 жылғы көктемді 1 наурыздағы жақын қосылыстан бастады. Алайда олардың жолы енді екі айрылмақ. Шолпан бірнеше ай бойы көкте көтеріле берсе, Юпитер күннің ізінен сүңгиді. Алып қаламшар іңір сайын төменірек көрінеді де, біртіндеп кешкі аспаннан жоғалып кетеді. Ол мамырда Сатурнмен бірге таңғы аспанға оралады екен. Наурыздың 23-іне күн батқаннан 1-2 сағат өте, айдың әдемі жіңішке орағы жарқыраған шолпаннан сәл төмен, ал ертеңіне сәл жоғары ілінеді. Аспанда өрлеген ай наурыздың 25-ші түні көкшіл оттары ұшқындаған үркір жұлдыз шоғырына ауыли қонады.